Сәлем достар, сіздермен EasyKZ. Инвестиция, қаржылық сауаттылық тақырыбын қазақша және қарапайым тілмен түсіндіретін арна. Бүгінгі видео акциялар тақырыбына арналады. Акциялардың қандай түрлері бар? Инвестициялық стратегияңызға қарай акцияның қандай түрін алу керек? Осы сұрақтарға алдағы минуттарда жауап алатын боласыздар. Онымен қоса, арнаның жаңа көрермендері үшін акцияның не екендігі жайлы қысқаша түсінік беріп өтетін боламын. Акция жайлы толық түсінік алғыларыңыз келсе, жоғарыдағы сілтемеге өтіп, толық ақпарат алсаңыздар болады. Сұрақтарға жауап алмас бұрын, арнаның дамуын қолдау үшін видеоға лайк басып, пікір қалдырып, арнаға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Сіздерге алдын ала рахмет. Енді сұрақтарымызға жауап алуды бастайық. Жалпы, акция деген не? Осы сұрақтан бастайық. Акция дегеніміз сізге компанияның бөлігіне иелік етуге мүмкіндік беретін бағалы қағаз. Акцияны сатып ала отырып, сіз сол компанияның егерлерінің бірі боласыз. Ал компания егері ретінде сіз компания табысының бөлігін дивиденд түрінде алуға және акционерлер жиналысында компанияны басқару туралы шешімдерге өз дауысыңызды беру арқылы қатысуға мүмкіндік аласыз. Онымен қатар, компания алға қарай дамып, табысы артатын болса, сіздің акцияңыздың бағасы да өсіп, табыс табуға мүмкіндік ашылатын болады. Әрине, бұл жағдай керісінше де болуы мүмкін. Акция жайлы жалпы түсінік қалыптасты деген үміттемін. Енді табыс табу үшін немесе дивиденд алу үшін және де тағы да басқа мақсаттарыңызды қанағаттандыру үшін қандай акцияларды алу керек? Соның жауабын қарастырайық. Нарықта миллионнан астам акция бар. Олардың қайсысы сіздің мақсаттарыңызға сай келеді? Қайсысын алу керек? Осы сұрақтар көпшілікті мазалайды. Нарықтағы акцияларды әртүрлі топқа топтастыруға болады. Соған сәйкес, әрбір инвестор өз инвестициялық стратегиясына, мақсатына сай келетін акцияны сол топтан таңдап сатып алса болады. Жалпы нарықтағы акцияларды қарапайым түрде 6 топқа бөлуге болады. Бірінші топ – ол көгілдір фишкалар. Бұл акциялар тобына арналған жеке видео арнамда шығып кеткен болатын. Толық түсініп алғыңыз келсе, жоғарыдағы сілтемеге өтіп көрсеңіздер болады. Қысқаша айтатын болсақ, көгілдір фишкаларға дамуы тұрақты, үлкен, өзін-өзі көрсеткен, даму тарихы ұзақ және қаржылық көрсеткіштері тұрақты компаниялардың акциялары жатады. Бұл компаниялар әдетте өз саласының лидерлері болып табылады. Егер сіз портфеліңіздің тұрақты және сенімді болғанын, алдағы уақытта тұрақты өсім көрсеткенін қаласаңыз және алған компаниям банкрот болып қалса ше деген уайымнан арылғыңыз келсе, осы көгілдір фишкалы компаниялардың акциясын өз портфеліңізге қосыңыз. Оған қоса, бұл көгілдір фишкалы компаниялардың акциялары нарықта өте ликвидті. Оларды тез сатып алуға болады. Көгілдір фишкалы компанияларға Microsoft, Berkshire Hathaway, Apple компанияларының акцияларын мысал ретінде қарастырса болады. Келесі, акциялар тобы ретінде өсім акцияларын қарастырса болады. Өсім акцияларына табыстары мен кірістері өте жылдам өсіп келе жатқан компаниялардың акцияларын жатқызса болады. Бұндай компаниялар әдетте дивиденд төлемейді. Себебі олар тапқан табысты капитализацияны ұлғайту үшін қайта инвестициялайды. Инвесторлар өсім акцияларын болашақта айтарлықтай өсім көрсетеді деген мақсатпен сатып алады. Егер сіз салыстырмалы түрде қысқа уақыт аралығында табыс тапқыңыз келсе, тәуекелге дайын болсаңыз, ұзақ мерзімде капиталдың өскенін қаласаңыз және тұрақты түрде дивиденд алуды көздемесеңіз, өсім акциялары сіздің портфеліңіз үшін өте тиімді болмақ. Ескерте кететін жағдай, өсім акциялары жақсы табыс әкелуі мүмкін. Дегенмен де, керісінше, бар тапқанын қайта жаңа стратегияға инвестициялайтын болғандықтан, егер стратегия жоспарлағандай іске аспаса, онда компания шығынға ұшырап, тіпті банкротқа дейін жетуі мүмкін. Өсім акциялары оған қоса нарықтық коррекция кезінде, экономикалық дағдарыс кезінде жылдам құнсыздануы мүмкін.
Егер осындай тәуекелдер мен мүмкіндіктерді қатар алып жүруге дайын болсаңыздар, Salesforce, Duolingo, The Trade Desk сияқты компаниялардың акцияларын сатып алуды қарастырсаңыздар болады. Келесі акциялар тобы ретінде дивидендтік акцияларды қарастырса болады. Дивидендтік акцияларды атауынан ақ түсініп тұрған шығарсыздар. Дивидендтік акцияларға өз табысының бір бөлігін инвесторларға жиі дивиденд ретінде төлеп тұратын компаниялардың акциялары жатады. Тұрақты табыс тауып отырғысы келетін инвесторлар үшін бұл акциялар өте тартымды. Дивидендтік акцияларды алуға бірнеше себеп бар. Біріншісі, жаңа айтқандай, тұрақты табыс. Бұл акцияларды алу арқылы ай сайын, 90 сайын немесе жыл сайын табыс алуға болады. Екіншіден, дивиденд төлейтін компаниялардың акциялары төмен тәуекелге ие. Себебі, дивиденд төлеуші компаниялар нарықта ұзақ уақыт бойы жұмыс істеп келе жатқан тұрақты компаниялар. Үшіншіден, дивидендтік акциялар нарықтық тұрақсыздықтарға төзімді. Нарық құлдыраған кезде акциялар құнын жоғалтып жатады. Ал дивидендтік акциялар құнын жоғалтса да, дивиденд төлеудің арқасында табыс әкелуді тоқтатпайды. Төртіншіден, дивидендтік акцияларды сатып алу арқылы олардан түскен дивидендті қайта инвестициялау үшін пайдалануға болады. Сіздер инвестициялауда осындай мақсатты көздейтін болсаңыздар, онда дивидендтік акцияларды сатып алғаныңыз жөн. Оларға Abbott, Johnson & Johnson компанияларын жатқызуға болады. Келесі акциялар тобы ретінде спекулятивті акцияларды қарастырса болады. Спекулятивті акциялар дегеніміз тәуекелі және мүмкін болатын табысы жоғары компаниялардың акциялары. Әдетте, бұл компаниялар жас, жылдам дамып келе жатқан, бизнестің болашағы белгісіз және тұрақсыз нарық секторларға жатады. Алайда, осындай тұрақсыздықтарға қарамастан, бұл компанияларға инвестициялауға қызығушылық танытатын инвесторлар көп. Қысқа уақыт аралығында трейдингпен шұғылдансаңыз, тәуекелге дайын инвестор болсаңыз, қысқа уақыт аралығында тез табыс тауып қалғыңыз келсе, портфеліңізге динамика қосуды ойлап жүрсеңіз, осындай спекулятивті акциялармен сауда-саттық жасасаңыз болады. Бұндай компаниялар әдетте криптовалюта, биотехнология саласында немесе стартап сияқты қызмет етеді. Ондай компанияларға Plug Power, Virgin Galactic сияқты компанияларды жатқызуға болады. Инвестициялық мүмкіндік ретінде қарастыруға болатын келесі акциялар тобы ол циклдік акциялар. Ондай акцияларға қаржылық көрсеткіштері мен акциясының бағасы экономиканың цикліне тәуелді компаниялардың акциялары жатады. Әдетте, бұл компаниялар экономикалық өсу кезінде жақсы нәтиже көрсеткенімен, экономика құлдырайтын болса бірге құлайды. Бұндай акцияларды сатып алу инвесторға бірнеше себептер бойынша тартымды болуы мүмкін. Экономикалық өзгерістерді орын алған жағдайға байланысты болжай білетін инвесторлар табыс табу мақсатында циклдік акцияларды экономикалық құлдырау кезінде сатып алып, өсу кезінде қайта сату арқылы табыс табады. Экономика қысқа уақытта әрдайым тұрақсыз болғанымен, жалпы тренді жоғары бағытталатынын түсінетін инвесторларда осындай циклдік акцияларға инвестициялап жатады. Егер сізде осындай принципті ұстанып инвестиция жасағыңыз келсе, Chevron, Starbucks, General Motors компанияларының акцияларын сатып алсаңыздар болады. Соңғы акциялар тобы ретінде қорғаныс акцияларын атап айтса болады. Қорғаныс акцияларына экономикалық тұрақсыздықтарға төзімді болып келетін компаниялардың акциялары жатады. Инвестициялау сіз үшін ең бірінші ақшаңызды сақтап қалу үшін керек болса, қорғаныс акцияларын алған дұрыс. Осы салаға жататын компаниялар әдетте экономикалық құлдырау кезінде де сұранысқа ие болып қалатын тауарлар мен қызметтерді ұсынады. Тиісінше олардың табысы да тұрақты болып қала береді. Инвесторлар портфельді диверсификациялау кезінде портфельге тұрақтылық беру үшін осы қорғаныс акцияларын сатып алып, портфельді балансқа келтіріп отырады. Бұл салаға жататын компаниялар көп жағдайда дивиденд төлеумен ерекшеленеді және ұзақ мерзімде дамуы тұрақты болып қала береді. Портфеліңізге тұрақтылық беріп, экономикалық рецессиялардан, дағдарыстан қорғанғыңыз келсе, Coca-Cola, Walmart, McDonald's,
Pepsi компанияларының акциясын сатып алсаңыз болады. Осылайша, акцияның не екендігін және инвестициялық стратегияға байланысты қандай акция алу керектігі жайлы ақпаратын беретін видеомыз соңына келіп жетті. Сіздер видеодан өздеріңізге пайдалы болатын ақпаратты молынан алдыңыздар деп үміттенемін. Сұрақтарыңыз бен пікірлеріңізді жазып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп қойыңыздар. Сіздерді алдағы видеоларда күтетін боламын.